Bizim dinimiz İslam dini adal rızık talep etuge buyuradı. Jumıs istuge buyuradı. Jatıp işer jalqaulıkka bizim dinimiz karşı. Jalqaularda dinimiz hiçkaçan koldamaydı. Bizim dinimiz nege buyuradı? Jumıs istuge buyuradı. Jumıs iste, kasıpmen aylanısın. Payg'ambarimiz hadisinde aytqan beruvchi qo'l birovga alıvchi, sıravçı koldan artık deb aytqan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. İkinci bir sahaba Payg'ambarimizga salom bergan kезде Payg'ambarimiz onun kolu ne mazol deymiz ғой енді. Kolu mazol bo'lib kezirib ketgan ekan qo'llari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sol sahabanın kolun ғана süygen. Және айтқан осы қолды Аллаһ оның пайғамбар осы қолды жақсы көреді деп айтқан. Оның қолы не үшін мазол болды? Біз сияқты телефон ұстап жүр мазол болған жоқ қолдары. Мәшин бітеп жүріп, олар еңбек етті. Қадын еңбекпен еңбек еткендіктен қолдарын бәрі кезеріп кетті. Соны пайғамбар мақтаған. Яғни шариғатымыз еңбек еткен адамдар жақсы көреді. Адал еңбек маңдай тер дейді ғой қазақ. Адал еңбек маңдай тер ол дүние Алла Тағала сақтап қояды. Ешқашан біреудің қолына кетпейтін қып қояды. Неге кейде бір адамдар сондай тоналып жатады? Иә, тонап кетіпті. Үйі бірдеңе болып кетті деп жатады ғой, Құдай сақтасын. Адал еңбекпен келмеген нәрсе сол арам жолмен кете береді сондай болып. Адал еңбекпен келсеңіз, тіпті қалтаңызға сол нәрсе түсіп қалса да, біреу арқылы сол қайтадан сізге әкеп береді сол нәрсені. Мынаңыз түсіп қапты ғой деп. Өткен адал еңбекпен алғансың ғой сен бұл нәрсені. Иә? Егер мынаны арам жолмен алсаңыз, біреуін тартып алсаңыз, онда біреу де сізден тартып алады бір күн. Немесе қалтаңнан түсіп қалады, таппай қаласың, кейін айтатын жауабымыз садақа деп қояды. Қалтасынан портмен түсіп қалса садақа деп қояды. Ал сол бар кезде бермейтін соның ішінен шығарып. Түсіп қалған екен әйтеуір әлем келіп тұр ғой, ашынып тұр да, құр кетпесін, садақа сол деп қояды. Енді не істеймін деп қояды. Қалай садақа? Садақа емес ешқашан. Садақа болу үшін ниет ету керек оны. Иә, ниет етіп оны шығаруың керексің сен. Нәпсіңнен қиып. Сол кезде ол садақа болады. Біздің дініміз сондай екен, бауырлар, кәсіппен және кәсіптің ішінде адал кәсіп. Көрінген жұмыс кіріс кетерге болмайды, әйтеуір ақша тапсаң болды деп. Кейбір сондай бір сөздер бар. Есектің артын тазаласаң да ақша тап деген мәселелер бар екен. Дұрыс емес ол. Иә, дұрыс кәсіппен, адал кәсіппен еңбек етуге бұйырады біздің дініміз. Жеңілдің астымен, ауырдың үстімен жүруге емес. Әр кім өзінің саласында оның қиыншылығы болады, оның рахаты болады. Кез келген саланың, кез келген мамандық, кез келген саланың өзіне жараса қиыншылығы болады. Кез келген саланың өзіне жараса несі болады? Оның рахат, ләззаты болады. Алла субхана ва тағала сондай қойған. Алла тағала әділ. Біздер кейде біреудің мансы анау несіне қызығып тұрасыз ғой көріп. Мамандығына, иә? Жоқ, сіздің мамандығыңыз да сондай мамандық. Сіздің мамандығыңыз Алла Тағала берген кәсіп қой. Сол кәсібіңізді сіз Алла берекет берсін, дөңгелете беріңіз. Сіз де одан да жақсы болып кетесіз Құдай қаласа. Кез келген сондай қымбат көлік міну үшін елдің бәрі жаңағыдай не болу шарт емес. Фирманың бастығы болу шарт емес. Қарапайым жұмыскер болсаңыз, Алла Тағала сізге сол одан да мықты машина мінгізіп қояды сізге. Бірақ адал болыңыз. Алладан берекет сұраңыз. Оны құраушы Алла. Біз қанша пысық болсақ та Алла оны құрайды. Адам құрай алмайды ешқашан. Малдың басын құрайтын кім екен? Алла субханаһу ва тағала.